Assalamu alaikum kadirli körmen, nazarlarınızga Suhbat KZ xabarını ısınamız. Bugün bizge studiyamızga Ulttık Gılım Akademiyasının akademigi, Gumilev atındağı Eurasia Ulttık Universitetinin profesörü Kumeков Bolat Eşmuhammedoğlu gelip otur. Hoş geldiniz. Bolat Eşmuhammedoğlu, memleket hatçı Marat Tajin mausum ayının basında jıyın kurdu. Қазақстан Республикасының ұлттық тарихын зерделеу жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобының кеңейтілген отырысы болды. Бұл жиын не берді деп ойлайсыз өзіңіз? Тарихшы ретінде, тарихшы қауым ретінде біз осындай жиынды обастан күтіп отырған едік. Өйткені бұл жиын еліміздің болмысын сақтайтын, байтақ жерімізді қорғайтын, мемлекетіміздің іргесін қуаттайтын және сонымен бірге мынау дүниежүзілік алып мемлекеттердің қатарына біздің еліміз қосылады деген үміт осы отырыстан мүмкін отыр. Біріншіден мына елде манандай қара сөз бар. Өз тарихын білетін ел ешқашанда жеңілмейді дейді. Сондықтан қазіргі жағдайда осы жаңа геополитикалық жағдайында бұл тәжіннің айтқан ой пікірлері өте қажетті. Біріншіден жалпы еліміздің тарихи сана сезімі қалыптасу керек. Мемлекеттік хатшының баяндамасында сізді ойландырған не мәселе болды? Мені ойландырған бірнеше мәселелер болды. Ол әуелден бұрыннан қойылмаған, біздің қолымызда талай қаққан, бұл Қазақстанның, біздің еліміздің тарихы тек қана Қазақстанның жерінің көлемі емес, одан тыс шығармай, сөйтіп мүмкіндік туғызбай қайта етектен тартып сөйтіп отырған жағдай болған талай. 82 жылы біз мұны Орталық Азия тарихын жасаймыз деген кезде бізді тіпті олай болса біз тарих институтында жауып қоямыз дегендей болды. Сондықтан қазіргі жағдайда бұл енді қазақтар болмаса біздің еліміздің тарихы ешқашанда өзімен өзі болған жоқ. Бүкіл мына ортаазиялық елмен байланыс болып, евразиялық құрлығында байланыс, тарихи, мәдени, сауда, тығыз байланысты болып. Яғни бір сөзбен айтқанда, біз қазіргі жағдайда Қазақстанның әлемдік тарихи процесінде оның орны мен рөлін анықтауымыз керек. Міне негізгі жағдай осы. Ал енді осы жағдайға бару үшін тағы бір күрделі мәселені жақсы қойды мемлекеттік хатшы. Бұл далалық өркениет. Далалық өркениетті айтқызбады бізге. Өйткені далалық өркениет бұл өріс, мәдени өріс. Бізде көшпелі ел болғаннан кейін қайдағы мәдени өріс? Ақпалдың бәрі де, жақсылықтың бәрі де мынау Ресейден келіп отыр деген жағдаймен саясатта жүріп отырды, ғылымда сонымен қадам басып отырды. Ендігі далалық өркениет, онымен бізде шұғылданып жүрген мамандар аз декем. Енді-енді басталып отыр. Бірақ та біз тарихшы ретінде оны әуелден көзіміз түсіп, әуелден ішкі дүниемізбен сезіне отырып, бұған кірісіп отырғанбыз. Өз басым осы далалық өркениет туралы бірнеше мақалалар жазып, бірақ та бұл байқалмады. Өйткені орта дайын емес. Орта дайын емес. Кадрлер жоқ. Болат Ешмұхамбетұлы, дәл осы ретте қыпшақтану мәселесін айналып өткеніміз ұяттау болар. Осы мәселеге тоқталғым келіп отыр. Өйткені қазақ деген сөздің өзі сол қыпшақтар арасында туған ғой. Әйтсе де ғалымдардың арасында осы қыпшақтарға байланысты пікір әртүрлі. Осы пікірлерді бір ізге салу мүмкін бе? Әрине, әрине. Бұл да енді қыпшақтану саласы бұл бір ерекше сала, өйткені бұған да оншалықты көңіл бөлмеген.
bölgenin özünde dürüst tüsünbögen buldu. Bu nege bizde künüden gele jatkan İsünün memleketi var. Kağınlı'nın memleketi var. Adaylar, o adaylar'dan atı odan da burun belgeli. Köne Grek, köne Latin direktlerinde sonunda kezisted. Kıpşakta, kıpşaklar'dan memleketi sol mezilden bastılar. Sonundan, mesela, her bir ruh taypalık dünyanı kemikpey, kızganıştık jağday jasamay, kıpşaktan erekşiligi var. Kıpşak yelinin örüsü başka tayfalarga karaganda, Kazak'tan tayfalarına karaganda. Elde girim kim? Aumakta. Ol kaysı bir tayfamız meselen Evraziyalık dengeyde karastırığı boladı. Töpte kıpşaklar Evraziyemez Afrika'a ötüp ötken. Ütkene Mämlük memleketin kalıptastırıp özümüzdün Deşti kıpşaktalasından Sultan Beybars, Kalaun, tağı baskaları sonunda memleket kurup, damıtıp, özlerin kıpşak dünyasını paş etip, közgü körüngün. Özümüz bir tutatın Mekkememen, Medine'ni korguğan, Mongoldarda toxtatkan kıpşaklar, tek kana kıpşaklardan küşü Osmanlı'ya aygeli bolup otur. Sonundan, bu kıpşak deytin, kazır, Ülkün ğılmi bağıt bolıp otur. Kıpşak arkılı köp degen el Kazak'ta tanıydı. Üytkeni kıpşaklar Kazak'tın üytküsü bolgan kezinde. Memlekettik hatşı Marat Hajı Mırza tarihçilerin alına bir neşe mindettir aykındap berdi. Siz kalay öylesi tarihçi retinde otandık tarihçilerin kün tartibinde kanday mesele dur? Otandık tarihinin alında әрине біріншіден мына методологиялық және тәсілдік жағдайдан басталу керек. Қазіргі жағдай бұрынғы мына методология әрине табан асты өзгерді. Күрт өзгерді. Сондан қазіргі жағдайда мына жаңаша тәсілдерді қолданып әлемдік көзқарастық жағдаймен Biyikten karavumuz gerek. Yendeki özümüzden tarihimizde. Biyikten. O bir mesele. Yekinci mesele, o Kazakistan'ın tarihi özümüzden töl direktörü var. Bu ağız edebiyeti. Bu şejire. Sonumun birge bizde jazba tarihname kalıptıspağa. Bizde jazu var, bolgan, suzu bolgan. İye kibir, kerimet bir tarihi tulgalar da tuğan. İye şarmalar da jarp kürgün. Bırak da bu destürge aynalmagan. Otrukta koğum siyakta. Sonundan köp jağdayda biz şeteldik jazba direkterde paydalanamız. Bırak da bizge Tarihçiler üçün, ne olmasa başka mamandar üçün, bu azık. Biz üçün azık. Osı arkalı biz özümüzdün, yerimizdün, özümüzdün, yerimizdün tarihin sürüttüğümüz. Barakelda. Bağdalamamız o şerden ayaqtağımız gelip otur. Tarihçi retinde sizdің жеке пікіріңізді, көзқарасыңызды естігеніміз өте қуаныштымыз. Рахмет. Қадірлі көрермендер, бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқтағымыз келеді. Естеріңізге сала кетейік. Бүгін бізде қонақта болған Ұлттық ғылым академиясының академигі, Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры, көмекші Болат Ешмұхамбетұлы. Хабарды жүргізген Нұрболат Осыбайұлы. Сау болыңыздар.